Бүгін Қазақстан телерадио корпорациясына қарасты Балапан телеарнасы ұйымдастырған Балапан әлемі Open Air фестивалі өтіп, 800-ге жуық жас өнерпаз мерекелік шарада өнер көрсетті. Республикалық деңгейдегі ауқымды шара Есілдің жағасындағы амфитеатрда өтті. Әр өңірден келген талантты бүлдіршіндер осы жерде өнерін ортаға салып, түрлі байқауларға қатысты. 100 домбырашы бір мезетте күй ойнап, Қазақстан даусы балалар жобасының қатысушылары әннен шашу шашты. Сонымен бірге амфитеатр маңында мерекеге орай түрлі спорттық шаралар, қолөнер жәрмеңкесі мен кітап көрмесі ұйымдастырылды. Ұлттық ойындар ойналып, балалар асфальтқа сурет салды. Ал Балапан әлемі Open Air жобасына ақпарат және қоғамдық даму министрі Асқар Омаров арнайы келіп, балаларды мерекемен құттықтады. Балапан арнасының алдағы жобаларына сәттілік тіледі. Баршаңызды 1 маусым балаларды қорғау күнімен шын жүректен құттықтаймын. Осы фестивальді ұйымдастырған Балапан телеарнасы бұл еліміздегі тұңғыш және жалғыз балаларға арналған телеарна. Қазіргі кезде Балапан телеарнасының аудиториясы 2 миллионнан астам. Біздің осындай мықты жас бүлдіршіндермен еліміз арғарай күшей берсін.